Азан KZ Ислам порталы ұсынады. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا وتقا وإخلاصا يا رب العالمين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Иншаллах, Алла Субхана ва Тағаланың қалауымен имам Абу Джафар ат-Тахауи рахмахуллахтың мәтінінен бастаған сабақтарымызды ары қарай жалғастырамыз. Біз сіздермен Баяну ақидат әхлі сүннат уәл жамаа, әхлі сүнна уәл жамааның ақидасының баян деген атпен танылған имам Абу Джафар ат-Тахауи рахмахуллахтың сенімге қатысты мәтінін үйреніп жатырмыз. Және имам Абу Джафар ат-Тахауи рахмахуллахтың Алла тағаланың жаратылысқа ұқсамайтындығы жайында мына сөзіне келіп тоқтаған болатынбыз. Имам Абу Джафар ат-Тахауи рахмахуллах айтады: وَمَنْ لَمْ يَتَوَقَّ النَّفْيَ وَالتَّشْبِيهِ زَلَّ وَلَمْ يُصِبِ التَّنْزِيهِ فإن ربنا جل وعلا موصوف بصفات الوحدانية منعوت بنعوت الفردانية ليس في معناه أحد من البرية. Кімде-кім Алла тағаланың сипаттарына қатысты, Алланың затына қатысты ұқсатудан және терістеуден, яғни жоққа шығарудан сақтанбаса, ол адам қателікке түседі және Алла тағаланы дұрыс пәктей алмайды. Шын мәнінде Раббымыз Алла тағала бүкіл сипаттарында жалғыз. Және бұл жаратылыстың ешқайсысы Алла тағаланың сипатында емес. Яғни сипаттары Алла Субхана ва Тағаланың сипаттарына ұқсамайды. Имам Абу Джафар ат-Тахауи рахмахуллах бұл жерде бізге Алла Субхана ва Тағаланы пәктеудің жолы бұл Алла Субхана ва Тағаланың сипаттарын терістеумен, жоққа шығарумен ұқсатудың арасында екендігін айтып жатыр. Және Алла Субхана ва Тағала өзінің сипаттарында еш нәрсеге ұқсамайтындығын осы жерде тағы да қоса айтып жатыр. Яғни біз қанша Алла тағаланың сипаттарын іздеп, оның ақиқатына жетпекші болсақ та жете алмаймыз. Сол үшін де имамдарымыз біздің жететін нәрсеміз ол Алла тағалаға қатысты үкімдер ғана деді. Алла Субхана ва Тағаланың сипаттарына, Алланың ақиқатына жете алмаймыз, ақиқатын біле алмаймыз. Білетініміз тек қана Алла тағалаға қатысты үкімдер. Яғни адам пікірлеу арқылы, ойлау арқылы және Алла Субхана ва Тағаланың кітабындағы Алла тағалаға қатысты келген аяттарды, пайғамбар саллаллаху алейхи хадистерін оқу арқылы Аллаға қатысты үкімдерге жете алады. Алла тағала білім иесі, Алла тағала көруші, естуші, Алла тағалаға еш нәрсе ұқсамайды. Ал енді сол Алла Субхана ва Тағаланың сипаттарының ақиқатын біз біле аламыз ба? Біле алмаймыз. Алла Субхана ва Тағаланың затының ақиқатын біле аламыз ба? Біле алмаймыз. Сол үшін де имам Абу Джафар ат-Тахауи рахмахуллах бұл жерде адам Алла тағаланың сипаттарының, затының ақиқатына жете алмайды. Алла тағаланы пәктеу үшін адам осы нәрсені мойындап, Алла Субхана ва Тағаланың сипаттарын, Алла тағаланың затын, Алла тағаланың ақиқатын Алланың өзіне тапсыруы керек дейді. Алла Субхана ва Тағаланың өзіне тапсыруы керек. Яғни кез келген нәрсені, бар болған нәрсенің біз ақиқатын біле аламыз деп ойлау қателік. Имам Абу Джафар ат-Тахауи рахмахуллах бұл сөздерінде жалпы адам Алла тағаланы пәктемекші болса, онда Алла тағаланы ұқсатудан, жаратылысқа ұқсатудан және сипаттарын терістеуден сақтануы керек деді. Енді адам қалай Алла Субхана ва Тағаланы жаратылысқа ұқсатады?
егер ол алла тағаланың затын біле аламын, алла тағаланың ақиқатына жете аламын деп ойласа, одан кейін алла тағаланы білу жолында қиясқа жүгінетін болса, яғни салыстыруға жүгінетін болса, онда ол адам Алла субханала тағаланы жаратылысқа ұқсатады. Яғни мысалы алла тағала бар ма? Бар. Енді алла тағала бар болуында қандай? Әлемге қарайды, жаратылысқа қарайды. Жаратылыстың барлығының өлшемі бар, ұзындығы бар, биіктігі бар. Ондай болатын болса, Алла субханала тағала да тура сондай. Жаратылысқа қараса, жаратылыстың барлығы әйтеуір бір нәрсенің астында, үстінде, оң жағында, сол жағында, әйтеуір бір мекенде. Ондай болатын болса, Алла субханала тағала да тура сондай. Яғни Алланың затын білемін, Алланың затының ақиқатына жетемін деген ойда болған адам тәшбихке жүгінетін болса, қиясқа жүгінетін болса, ол адам Алла субханала тағаланы жаратылысқа ұқсату адасушылығына түседі. Ал енді екінші бір адам, мен де алла тағаланың ақиқатын біле аламын, затының ақиқатына жете аламын деп ойласа, бірақ ереже қойып қоятын болса, Алла субханала тағала жаратылысқа мүлдем ұқсамайды деп. Сөйтіп осы мәселені талқыламақшы болса, ол адам Алла субханала тағаланың сипаттарының барлығын теріске шығарады, яғни жоққа шығарады. Неге? Өйткені ол алла тағаланың ақиқатын біле алам деп тұр. Екінші жағынан алла тағала жаратылысқа ұқсамайды деп тұр. Онда жаратылыстың сипаты мынандай, жаратылыс былай, ондай болмаса, алла тағала ондай болмайтын болса, онда қалай? Бірақ ол бәрібір мен ақиқатын біле алам деп тұр. Соңында ол адам мүлдем Алла субханала тағаланың сипаттарын жоққа шығарады. Сол үшін де адам ең бірінші мына ережені жақсылап түсініп алу керек. Алла субханала тағаланың ақиқатын біз біле алмаймыз. Имам Абу Джафар Тахауи рахмахуллах басқа мәтінінде біз оқыған ла таблуғухул аухам ва ла тудрикухул афхам, яғни алла тағалаға адамның ойы, қиялы жете алмайды, және алла тағаланың ақиқатын адамның ақылы түсіне алмайды деген сөздер бар. Алла субханала тағала бүкіл сипаттарында жалғыз, еш нәрсеге ұқсамайды. Сол үшін де біз алла тағаланың затын, ақиқатын біле алмаймыз деп осы сенімді жақсылап жүрегімізге кіргізуіміз керек. Имам Абу Джафар Тахауи рахмахуллах айтып жатыр: "Валайса фи ма'наху ахаду минал бария", жаратылыстың еш қайсысы алла тағалаға ұқсамайды, Алланың сипатында емес дейді. Олардың сипаттары алла тағаланың сипаттарында емес дейді. Енді осы ережені қойып болғаннан кейін артынан бізге осы мәселені кеңінен тағы да түсіндіріп жатыр. Келесі сөзінде имам Абу Джафар Тахауи рахмахуллах әхлі сүнна мен ақиқат жолында болғандармен алла тағаланы жаратылысқа ұқсатушылардың арасындағы үлкен айырмашылықтардың бірі болған мәселені қозғап жатыр. Ол да болса, Алла субханала тағаланы ағза мүшеден, шектеулерден пәктеу мәселесі. Имам Абу Джафар Тахауи рахмахуллах айтады: "Та'ала анил худуди вал гаят, та'ала анил худуди вал гаят, вал аркани вал а'дай вал адават". Алла тағала шектеулерден пәк деді. Алла тағала шектеулерден пәк. Шектеу деген сөздің мағынасы не? Араб тілінде әл-хадду әл-хаджизу бейна шейайни ва мунтаха шей. Хад деген сөз екі нәрсені бөліп тұратын нәрсеге және бір нәрсенің бітетін жеріне айтылады. Хадд, шегі, соның бітетін жері. Мысалы, бір мемлекет болатын болса, ол мемлекеттің көршілес мемлекеттер бар. Ол мемлекетке көршілес мемлекеттер бар. Енді мына мемлекеттің шекарасы бітетін жері хаддуху, мысалы, оңтүстіктен мына мемлекетпен шектесетін жері. Солтүстіктен мынау, батыстан мынау, шығыстан мынау деген сияқты бітетін жері бар. Ол соның шегі. Және әл-хад әл-хаджизу бейна шейайн, екі нәрсені бөліп тұратын нәрсе. Бұны имам Файруз Абади Ал-Қамус кітабында айтады. Және сондай-ақ имам Файюми Ал-Мисбах Ал-Мунир кітабында, бұл да тілге арналған кітап, яғни араб тілінің сөздерін араб тілінде түсіндіретін арабша сөздік.
Ол кісі айтады: "Уал хадду фил лугати ал фасл вал мана". Хад деген ана бөлу деген мағынаны білдіреді дейді. Ал ғая сөзі, бұл жерде имам Абу Джафар Тахауи та'ала анил худуди вал ғаят. Яғни ғаяту шей хия мунтахаху, бұл да сол мағынада дейді. Бір нәрсенің бітетін жері. Қамус кітабында ал-ғаяту ал-мада дейді. Яғни ол да бітетін жер деген мағынада дейді. Алла субханала тағала шектеулерден пәк дейді. Шектеулерден пәк. Яғни бағанағы бітетін жері болудан Алла субханала тағала пәк дейді. Бұл жерде араб тіліндегі та'ала сөзі келіп тұр. Та'ала дегеніміз не? Та'ала деген бір нәрседен тікелей аударатын болсақ, биік болу дегенді білдіреді. Бір нәрседен биік болу. Биік болу деген сөз, яғни ол нәрседен пәк дегенді білдіреді. Құранда Алла субханала тағала та'ала Аллаху амма юшрикун, Алла тағала олардың серік қосып жатқан нәрселерінен жоғары биік дейді. Бұл жерде жоғары биік деген сөздің мағынасы, яғни пәк дегенді білдіреді. Мысалы, орыс тілінде де сондай сөз бар. Біреуді бір нәрседен пәк дейтін кезде, мысалы, біреулер айыптап жатса, мынандай сөзді қолданады: "Он выше этого" дейді. Яғни, ол бұл нәрседен жоғары, ол ондай емес, ондай деңгейге түспейді деген мағынаны білдіретін сөз. Араб тілінде де тура сондай. Та'ала деген улу деген сөзден шығады, биік болу, жоғары болу. Бірақ оның мағынасы бұл жерде, яғни пәк болу дегенді білдіреді. Себебі, мысалы, Алла субханала тағала та'ала Аллаху амма юшрикун, Алла тағала олардың серік қосып жатқан нәрселерінен биік, жоғары деген кезде, яғни оның үстінде тұр деген мағынада емес, ол нәрседен пәк деген мағынаны білдіреді. Сол секілді бұл жерде де тура сондай. Бұл сөзді не үшін айтып жатырмын? Өйткені біздің әлгі кейбір сәләфи бауырларымыз бұл мәселеде та'ала деген бұл жерде биік болды, яғни шектеулі нәрселердің барлығынан биік, оның жоғарғы жағында деп қайтадан бұл сөзді алып келіп басқаша тәпсірлеуге тырысады. Бірақ бұл жерде имам Абу Джафар Тахауи рахмахуллах Алла субханала тағаланы пәк деп жатыр. Алла тағала шектеулерден пәк дейді. Алла тағала шектеулерден пәк. Алла субханала тағала шектеулерден пәк деген сөздің мағынасы, яғни Алла тағала дене емес, жисім емес дегенді білдіреді. Біз алдыңғы дәрістерде де бұл мәселені түсіндіріп кеткен болатынбыз. Жисім деген нәрсе, яғни дене, бұл араб тілінде үш өлшем жүретін, одан да көп өлшемдерді қабылдайтын нәрсе айтылады. Жисім, дене деп. Биіктігі бар, ені бар, ұзындығы бар. Үш өлшем жүреді. Салмақ тағы да, мысалы тағы да бір өлшем. Енді ұзындығы бар нәрсе, мысалы ұзындығы мынандай десең, белгілі бір жерде ол бітеді. Ені десең, мысалы ені де шектеулі, биіктік десең, ол да шектеулі. Жалпы шектеулі болу, бір нәрсемен шектесу, бір нәрсенің астында, үстінде, оң жағында, сол жағында болу, бұл жаратылысқа тән, яғни денелерге тән сипат болып табылады. Имам Абу Джафар Тахауи рахмахуллах Алла тағала шектеулерден пәк деді. Алла тағала шектеулерден пәк. Енді бұл мәселе жалпы әхлі сүнна мен басқа әхліл биданың арасындағы үлкен бір мәселе. Әхлі сүнна вал жамаа, мәтуридилер және әш'арилер және солармен осы ұстанымда келіскендер, Алла субханала тағала жаратылысқа ұқсамайды, ендеше Алла тағала жаратылыс секілді дене емес, дене болмағаннан кейін денеге тән сипаттардан пәк деді. Ол шектеулі болу, бір нәрсемен шектесу, бір нәрсенің астында, үстінде, ішінде, сыртында болу. Алла субханала тағала мұндай сипаттардан пәк. Неге? Өйткені сол сипаттар, яғни бағанағы астында, үстінде, оң жағында, сол жағында болу деген сипаттарға, тән нәрселерге Алла тағала ұқсамайды. Мысалы, жалпы біз бір нәрсені, бір затты белгілі бір сипаттардан пәктейтін болсақ, онда сол сипаттардан туындайтын
нәрселерден де пәктейміз. Мысал айтасың, ер адам тумайды. Ер адам тумайды дегеннен кейін ар жағында, яғни ол ұл туа ала ма, қыз туа ала ма деген секілді мұндай сұрақтар мүлдем қойылмайды. Неге? Өйткені ол тумайды. Әйел адамға қатысты туады десең, онда одан кейін ар жағында сол тууға қатысты сұрақтар оған қойылады. Мысалы, дуал. Дуалдың жынысы жоқ. Жынысы жоқ болғаннан кейін сен оған дуал еркек пе, әйел ме деген сұрақты қоя алмайсың. Неге? Өйткені ол бұл сұрақтарды мүлдем қабылдамайды. Оған ол нәрсе тән емес. Алла Субханаху Тағала жаратылысқа ұқсамайды, жаратылыс секілді физикалық дене емес деп біз қабылдағаннан кейін, Алла Субханаху Тағала сол физикалық денелерге тән сипаттардан пәктейміз. Имам Абу Джафар Тахауи рахмаһуллах бұл жерде сол мәселені айтып жатыр. Алла Тағала шектеулерден пәктейді. Адам мысалы шектеулі. Адам шектеулі. Бойы қанша? Сол бой, яғни белгілі бойы бар, ені бар. Мысалы аяқ жағынан шектелетін жері, бітетін жері, оның мысалы бағанағы табаны дейік. Бас жағынан оның басының төбесі, оң жағынан бағанағы оң қолы. Сөйтіп адам шектеулі. Осылайша шектеледі. Өйткені ол дене. Дене болғандықтан да оған өлшемдер жүреді. Өлшемдер жүргендіктен де ол шектеулі. Ал Алла Субханаху Тағалаға бұл сипаттар мүлдем жүрмейді. Бұл өлшемдер жүрмейді. Неге? Алла Субханаху Тағала жаратылыс секілді емес. Құранда Алла Субханаху Тағала лейса камислихи шей. Алла Тағалаға еш нәрсе ұқсамайды дейді. Алла Тағала шектеулерден пәк деген сөзіміздің мағынасы, Алла Тағала мекенмен де шектелмейді, заманмен де шектелмейді, және Алла Тағаланың сипаттары да шектелмейді. Шектеулі емес. Адамның сипаты шектеулі, көруі шектеулі, естуі шектеулі, бағанағы күші шектеулі, барлығы шектеулі. Алла Субханаху Тағаланың сипаттары шектеулі емес. Шейх Саид Фуда бұл жерде «Ал-хад» сөзі «Фаху янфи мутлақ ал-худуди аниллахи та'ала, фаху нафюн амун лил-худуди جميعا في نفس الأمر لا في علمنا فقط لا ينفي حدا معين بل كل ما كان من قبل الحدود فإنه منفي عنه جل شأنه وهذا يصح أن يعم الحد المكان والزمان دي». Бұл жерде имам Абу Джафар Тахауи рахмаһуллах шектеу атаулының барлығынан Алла Тағаланы пәктеп жатыр. Яғни Алла Тағала шектеулерден пәктейді. Жалпы шектеуді жоққа шығарып тұр. Шектеуге қатысты біздің білімімізді емес дейді. Бұл сөз неге айтып жатыр? Өйткені біздің әлгі сәләфи бауырларымыздың ұстаздары Ибн Таймия, одан кейін бағанағы Абу Я'ла, Усман ибн Саид ад-Дарими, Ибн Баз, тағы да басқа да олардың шейхтары осы мәселеге қатысты дұрыс емес көзқарасты айтады. Шейх Саид Фуда айтып жатыр, имам Абу Джафар Тахауи бұл жерде имам Абу Ханифаның ақидасын түсіндіріп жатқан кезде Алла Тағала шектеулерден пәктеді. Жалпы шектеулі болуды мүлдем терістеп жатыр. Ондай болатын болса, бұл шектеуге мекенде, заманда кірет дейді. ويعم الحد المعنوي أيضا بمعنى أن قدرته تعالى ليست محدودة. Және Алла Тағаланың сипаттарына да қатысты дейді. Мағнауи шектеулер. Алла Тағала ол нәрседен пәк. Мысалы дейді, بمعنى أن قدرته تعالى ليست محدودة. Алла Тағаланың құдіреті шектеулі емес. بل هي متعلقة بجميع الممكنات. Алла Тағаланың құдіреті барлық мүмкін болған нәрселерге байланысты дейді. Мүмкін болған деген сөз не? Бұл мәселені біз алдында түсіндіріп кеткенбіз. Жалпы адамның ақылы кез келген мәселеге қатысты үш үкімнің біреуін береді. Ол нәрсеге қатысты мүмкинул вujud, немесе мустахил вujud, немесе важибул вujud деп үкім береді. Мүмкинул вujud деген болуы да, болмауы да екеуі де бірдей болған нәрсе.
болуы да мүмкін болған, болмауы да мүмкін болған нәрсе. Мысалы, адамның жаратылуы. Адамның жаратылуы ақыл тұрғысынан уәжіп нәрсе ме, уәжіп емес? Мүмкін емес нәрсе ме? Жоқ. Адамның болуы да, адам бар ғой енді, Алла тағала жаратты. Бірақ болмауы да мүмкін бе? Мүмкін еді. Мысалы, жәннат тозақтың бар болуы. Жоқ болуы да мүмкін бе? Мүмкін. Енді мұстахил вujud деген нәрсе бар. Болуы мүмкін емес болған нәрсе. Болуы мүмкін емес болған нәрсе. Ақыл солай үкім береді. Мысалы, Алла субханала тағаланың болмауы. Адам дұрыстап ақылын істететін болса, бұл әлемнің жаратушысының болуы міндетті деген үкімге жетеді. Неге? Өйткені бір нәрсе өзінен өзі пайда болмайды. Бір нәрсе өзінен өзі пайда болмайды. Міндетті түрде оны пайда етуші, яғни жаратушы бар. Жаратушы бар. Енді ол жаратушыны тағы бір нәрсе жаратпайды. Неге? Өйткені ондай болатын болса, бұл жерде бұл да ақылдың үкіміне қарсы нәрсе. Мысалы, бағанағы 0 тұр, алдына 0 қоясың, 0 қоясың, 0 қоясың, 0, қанша сен миллион 0-ді қой, одан еш нәрсе шықпайды. Алдына 1-ді қоясың, сол кезде әлгі миллиондардың барлығы мағынаға ие болады. Тура сол секілді Алла тағалаға қатысты адам, мысалы, бұл әлемді бір нәрсе жаратты десе, кейін оны да бір нәрсе жаратты десе, кейін оны да тағы да бір нәрсе жаратты деп, осылай егер кете беретін болса, онда ешқашан бір жерге жете алмайды. Ондай болатын болса, бұл әлем негізінде жаратылмау керек болады. Ал, яғни бір жаратушы болса, ол жаратылмаған болса, сонда басқа нәрселер жаратылады, бар болады. Жалпы адамның ақылы Алла тағаланың болмауын қабылдай алмайды. Мысалы, мұстахил вujudқа жай жеңілірек мысал келтіретін болсақ, әкесінің баласынан жасының кішкентай болуы, жасының кіші болуы. Бұл мүмкін бе? Мүмкін емес. Неге? Өйткені ол жалпы әке деп не үшін атанып отыр? Себебі баланың дүниеге келуіне себепші болды. Ал енді адамның ақылында әкесінің жасы баласының жасынан кіші болуы мүмкін ба? Мүмкін емес. Мүмкін емес. Ол мүмкін мынаның керісінше дүниеге келуіне себепші болып тұр, ол қалай одан жасы кішкентай болады? Бұны не дейді? Мұстахил вujud. Және уәжибул вujud, бар болуы міндетті болған нәрсе. Ол Алла субханала тағала. Бар болуы міндетті болған нәрсе ол Аллаху субханала тағала. Енді Шейх айтып бұл жерде Алла тағаланың сипаты, Алла тағаланың құдірет сипаты бүкіл мүмкинул вujud, яғни бар болуы да, жоқ болуы да мүмкін болған нәрселердің барлығына қатысты дейді. Орысша бұны қалай айтуға болады? Яғни распространяться етеді. Осылай түсіндіруге болады. Бізде қазақшасында қалай болатын? Бұл сөзді не үшін айтып жатырмыз? Өйткені кейбір адамдар ақыл иесі қабылдамайтын сұрақты қояды. Мысалы, Алла тағала өзі сияқты Құдай жаратыла ма деді. Мысалы, біреулер сондай сұрақ қойған. Алла тағаланың құдіреті шексіз дейсіңдер. Шексіз болса, онда Алла тағала өзі сияқты Құдай жаратыла ма деді. Бұл жалпы екінші Құдайдың болуы, бағанағы бар болуы да, жоқ болуы да мүмкін болған нәрселердің қатарында ма, немесе бар болуы мүмкін болмаған нәрсенің қатарында ма? Бар болуы мүмкін болмаған нәрсенің қатарында. Енді қалайша сен келесіңді Алла тағала жаратыла ма десің, яғни ол жаратылған болады, жаратылған бола тұра ол тағы да Алла сияқты Құдай болады. Ол мүмкін емес нәрсе. Ол мүмкін емес нәрсе. Яғни бағанағы біреудің әкесі бола тұра оның баласы болуы мүмкін бе деген сияқты сұрақ. Біреудің әкесі, сол әкесі бола тұра тағы да сол баласының баласы бола алады ма? Мысалы, бұл сұрақ па? Бұл негізінде ақыл иесінің сұрағы емес. Кейбіреулер сондай бір сұрақтарды қоятын болған. Алла тағала өзі көтере алмайтын тасты жаратыла ма? Алла тағала жалпы, мысалы, Алла субханала тағаланың мысалы өзіне бала тудыра ала ма? Құдіреті шексіз болса, неге ол нәрсені істей алмайды? Алла субханала тағаланың құдіреті
мүмкін болған нәрселерге қатысты, ал мұстахил болған нәрселерге қатысты емес. Неге? Өйткені ол нәрсе негізінде мүмкін емес нәрсе. Мүмкін емес нәрсе. Және бұл Алла Субханала Тағаланың құдіретінің шектеулі екенін білдірмейді, керісінше Алла Тағаланың ұлықтығын білдіреді. Алла Тағаланың мысалы баласының болуы мүмкін емес. Неге? Өйткені ешқашан жаратылған Құдай, туылған Құдай болмайды. Бұл сұрақты қоюдың өзі негізі ақымақтық болып табылады. Сол үшін де Шейх Саид айтып жатыр, Алла Тағаланың құдірет сипаты мутааллиқа би жамиъи мумкинат дейді. Мүмкін болған нәрселерге қатысты. Ва илмуху таала мутааллиқун би жамиъи ваджибати вал мустахилати вал мумкинат. Ал білім сипаты болатын болса, ол мустахил болған, мүмкін болған, ваджиб болған нәрселердің барлығына қатысты деді. Яғни әлгі ақылдың беретін үш үкімі десек, оның барлығына қатысты. Мысалы, Алла Субханала Тағаланың білімі өзіне қатысты ма? Я, өзіне қатысты. Алла Тағала өзін өзі біледі ме? Біледі. Өзінің ақиқатын Алла Тағала біледі ме? Біледі. Яғни бұл жерде жалпы имам Джафар Тахауи рахмахуллах Алла Тағала бүкіл шектеулерден пәк дейді. Алла Тағаланың білімі шектеулі емес. Алла Тағала заманмен шектелмейді. Алла Тағала мекенмен шектелмейді. Аллаға қатысты ешқашан қашан деген сұрақ жүрмейді. Қайда деген сұрақ жүрмейді. Неге? Өйткені Алла Тағала бұл нәрселерден пәк. Яғни Аллаға қатысты қашан пайда болған деген сұрақ жүрмейді. Осы мәселеге қатысты енді біздің сәләфи бауырларымыз басқаша пікір айтады. Алла Тағала шектеулі дейді. Алла Тағала шектеулі дейді. Және шектеулі дегенде де 6 жағынан шектеулі дейді. Алла Тағала 6 жағынан шектеулі дейді. Бұл сөзді айтатын Ибн Таймия. Ол кісі Баян Талбис аль-Жахмия кітабында, ол кітаптың тағы бір атауы Ар-Радду аля асас ат-тақдис. Осы кітапта Алла Тағала 6 жағынан шектеулі дейді. Бұл сөзді ол кісі Имам Ахмад рахмахуллахтан келген риуаяттарды талқылап жатқан кезде айтады. Ол кісінің айтуынша Имам Ахмадтан 2 түрлі риуаят келеді. Бірақ негізінде дұрысы бұл жерде Имам Ахмадтан бір риуаят келеді. Ол Алла Тағала шектеулерден пәк деген. Екінші риуаят ол дұрыс емес риуаят. Бірақ Ибн Таймия оның екеуін де қабылдайды, екеуін біріктіруге тырысады. Бір жерде Имам Ахмад Алла Тағала шектеулі деген, бір жерде шектеулі емес деген дейді. Сөйтіп енді мұны біріктіру қалай болады дейді. Шектеулі емес деген бұл біздің Алла Тағаланың шектеулерін білуімізге қатысты, яғни біздің білімімізге қатысты айтылып жатқан нәрсе. Алла Тағала шектеулі деген Алланың затына қатысты айтылып жатқан сөз дейді. Сөйтеді, Алла Тағала шектеулі, бірақ біз Алла Тағаланың шектеулерін білмейміз деген осындай сөзді айтады. Бұл сөз имам Абу Джафар Тахауи рахмахуллахтың айтып жатқан Ахлу Сунна ақидасына қайшы. Имам Абу Ханифаның Фиқх Акбар кітабындағы сөзіне де қайшы. Және бүкіл имамдарымыздың, Ахлу Сунна имамдарының ақидаға қатысты айтып кеткен сөздеріне қайшы. Имамдарымыз жалпы Алла Тағала шектеулі емес деген сөздерді айтқанын және қайда айтқанын білгісі келген адам араб тілін оқи алатын болса, Абдул-Азиз аль-Хадири деген кісінің Танзихул хаққил ма'буд анил хаййизи вал худуд деген кітабы бар. Сол кітабында имам Абу Джафар Тахауи рахмахуллахтың осы сөзін қарастырады. Сол сөзге кітабын негіздеген Та'ала анил худуд, Алла Тағала шектеулерден пәк деген, және соған қатысты Ахлу Суннаның бүкіл имамдарының сөзін жеткізген. Ал енді біздің әлгі бауырларымыз Алла Субханала Тағала шектеулі дейді. Не үшін шектеулі? Өйткені Алла Тағала оларда 3 өлшемді қабылдайтын зат. Яғни Алла Тағалаға қатысты оларда ұзындық, ені, биіктігі деген нәрсе жүреді. Өйткені Алла Тағала жалпы дене дейді. Және Ибн Таймия Баян Талбис аль-Жахмия кітабында Алла Тағаланы дене деп қабылдау, физикалық дене деп қабылдау адамның жаратылысына да жақын дейді. Адамның жаратылысына жақын, және осы Ахлу Суннаның ұстанымы деген сөзді айтады. Әлбетте бұл сөз дұрыс емес, өйткені біздің имамдарымыздың барлығы Алла Тағаланы
шектеулі болудан, физикалық дене болудан пәктеген. Мысалы, имам Абу Ханифа рахмаһуллахтың да өзінің фиқл акбар кітабындағы сөзі бар. Алла субханала тағалаға қатысты: وهو شيء لا كالأشياء ومعنى الشيء إثباته بلا جسم ولا جوهر ولا عرض ولا حد له ولا ند له деген сөзді айтады. Алла субханала тағаланы бар деп бекіту, бар деп сену, Алла тағаланы шектеулерден, дене болудан және жауһар болудан пәктеу арқылы болады деді. Пәктеу арқылы болады деген сөзді айтып кетеді. Олардың, яғни бұл нәрсені айтуына себеп болып жатқан тағы бір нәрсе, олар Алла субханала тағала жалпы аршының үстіне орныққан, Алла тағала аршының үстінде деді. Алла тағала өзінің затымен аршының үстінде деді. Енді аршының үстінде дегеннен кейін өзінің затымен десең, сен міндетті түрде Алла тағала шектеулі деген сөзді айтуың керек. Өйткені басқаша сен ешнәрсе айта алмайсың. Яғни мысалы, біреу орындықтың үстінде отыр дейтін болсаң, отырған бар және отырылған нәрсе бар. Екеуі де шектеулі. Адам столдың үстіне отырды ма, столмен шектеледі. Үстел басталатын жерде адамның болмысы, адамның денесі бітеді. Яғни шектесу деген бір-бірімен бір-біріне тиетін, бір-бірінің үстіне болатын, немесе арасында арақашықтық болатын нәрселер. Олар Алла субханала тағала аршының үстіне өз болмысымен, өз затымен орныққан деді. Енді бұл сөзді айтқаннан кейін Алла субханала тағала шектеулі деп айту керек. Сол үшін де Ибн Таймия рахмаһуллах соны дәлелдеуге тырысып жатыр. Имам Ахмадтан екі риуаят келген дейді. Бір риуаятта Алла шектеулерден пәк дегені, ол яғни біз Алла тағаланың шектеулерін білмейміз деген мағынада дейді. Алла тағала шектеулі деген сөзі дейді, Алла тағаланың өзінің затына қатысты дейді. Алла тағала шектеулі дейді. Және шектеулі деген кезде де алты жағынан шектеулі деген осындай сөзді айтады. Ибн Баз, осы өткен ғасырда өткен сәләфилердің, шейхтарының бірі, ол кісі де имам Абу Джафар Тахауи рахмаһуллахтың мәтініне түсіндірме жазған кезде имам Абу Джафар Тахауидің осы сөзін талқылап жатып айтады. Негізінде бұл сөз, яғни Алла шектеулерден пәк деген сөзі мужмал дейді. Мужмал, яғни түсініксіз сөз, анық емес сөз. Бұл сөз түсіндіруді қажет етеді. Өйткені осы сөзді кейбір әхлул бид'алар, бидғат иелері пайдаланып кетіп жатады деген осындай сөзді айтып келеді. Одан кейін айтады, бұл жердегі шектеулерден пәк дегені, яғни біздің білімімізге қатысты деді. Біз Алла тағаланың шектеулерін білмейміз, Алла тағаланың шектеулерін Алланың өзі ғана біледі деді. Алла тағаланың шектеулерін Алланың өзі ғана біледі деп, осылайша Алла субханала тағала шектеулі деген сөзді айтады. Ибн Таймия осы мәселені талқылап жатқан кезде ол кісінің тағы да айтатын нәрсесі бар, айтатын сөзі. Алла субханала тағала тағы бір екінші бір ғалымның сөзін түсіндіреді. Абу Я'ла деген кісінің өздерінің сол ақидасында болған. Ол кісі айтады, Алла тағала асты жағынан шектеулі, қалған 5 жағынан шектеулі емес дейді. Жалпы негізінде ол Аллаға қатысты 6 жақ деген сөзді қолданудың өзі негізінде дұрыс емес. Өйткені біздің имамдарымыз, әхлі-сүнна имамдар айтып кеткен, 6 жақ, 6 тарап деген негізінде әл-джихат әл-хайауания, яғни жануарларға, жалпы адамға, жануарларға қатысты сипат деді. 6 жақ деген нәрсе. Имам Абу Хамид ал-Ғазали рахмаһуллах осы 6 жақ дегенді түсіндіріп айтады. Алла тағала адамды жаратты дейді. Адамға бас берді, аяқ берді, оң қол берді, сол қол берді, жүзді берді және арқаны берді. Осылай адам жаратқаннан кейін адам үшін 6 тарап деген нәрсе пайда болды дейді. Яғни сенде бас бар, басыңның жоғарғы жағы сен үшін жоғарғы жақ. Сенде аяқ бар, аяғыңның төменгі жақ сен үшін төменгі жақ. Оң қолың бар, сен үшін оң жақ бар, сол қолың бар, сол жақ бар, жүзің бар, алдыңғы жақ және артыңғы жақ.
осылай алты тарап сен үшін пайда болды деді. Енді мысалы сен былай қарап тұрған кезде оң жақты бір жерді көрсетіп тұрсаң, айналсаң оң жақты екінші жақты көрсетесің. Онда қатып қалған оң жақ сол жақ деген нәрсе жоқ. Қатып қалған ондай нәрсе жоқ. Ол сен қалай тұрсың соған байланысты. Енді мысалы кейбір нәрселер бар, оларға қатысты астыңғы жақ, үстіңгі жақ, оң жақ, сол жақ деген нәрсе жүрмейді. Мысалы домалақ нәрселер. Мысалы сіз қарбызды алдыңыз да қойып қойдыңыз, қарбызды. Немесе допты алдыңыз да қойып қойдыңыз. Сіз допқа келе жатқан кезде сізге біреу айта алады ма? Доптың оң жағынан кел, немесе сол жағынан кел, алдынан кел, артынан кел деп. Допта алды, арты, оң жақ, сол жақ деген нәрсе бар ма? Жоқ ондай нәрсе. Неге? Өйткені ода бас жоқ, қол жоқ, аяқ жоқ. Сол үшін оған қатысты ол алдыңғы жақ, артыңғы жақ деген нәрсе жүрмейді. Мысалы оны теуіп жібересің, домалап келіп тоқтады. Тоқтаған кезде ол басымен тұрып қалды дейсің ба, немесе аяғымен тұрып қалды дейсің ба? Жоқ, оған қатысты ондай нәрсе жүрмейді. Оған қатысты алты тарап деген нәрсе жүрмейді. Мысалы кірпіш жатыр, кірпіш таласында аударып қоясың. Саған біреу келіп айта алады ма, оны етбетінен қоймаса, мысалы шалқасынан жатқызба. Жоқ, ода етбеті, шалқасы деген нәрсе жоқ. Сол үшін де жалпы бұл алты тарап деген сөзді Алла тағала қатысты қолданудың өзі Алла тағаланы жаратылысқа ұқсату болып табылады. Алла тағаланы жаратылысқа ұқсату болып табылады. Сен қайдан білдің? Алла тағаланың ақиқатын білесің бе? Алла субханала тағалаға қатысты бұл өлшемдердің ешқайсысы жүрмейді. Анағы ұзын, қысқа, енді, енсіз, алты тарап, оның ешқайсысы жүрмейді. Өйткені Алла субханала тағала жаратылысқа мүлдем ұқсамайды. Алла тағала жаратылыс секілді физикалық дене емес. Имам Абу Джафар Тахауи рахмаулла бұл жерде осы мәселені бізге түсіндіріп жатыр. Имам Әл-Бағдади рахмаулла осы мәселені түсіндірген кезде өзінің Ат-Табсират Әл-Бағдадия кітабында Алла тағала шектеулі деген фирқаларды айтады. Бесінші мәселе дейді, Алла тағаланы шектеулерден пәктеу дейді. Және сол жерде айтады, ғулат рауафид, яғни рауафид деген топ, бұл шиалардың ішіндегі топ, солардың ішіндегі енді қатты шектен шыққандары Хишамия деген сияқты. Бұлар айтқан дейді, әнна ма'будахум саб'ату ашбар би шибри нафси. Алла тағала олардың жаратушысы өзінің саусақтарымен қарыс дейміз ба, өзінің қарысымен 70 қарыс деп айтқан. Кейбіреулері иннал жабала а'зам минху, тау одан үлкен деген сөзді айтқан дейді. Бұны Хишам ибн ал-Хакам деген айтқан. Екіншісі каррамилар дейді. Каррамилар Алла тағала асты жағынан шектеулі деген, сол шектеулі жағымен аршымен шектеседі деген сөзді айтқан дейді. Енді үшінші бір топ, бұларды рауафидтерден, яғни шиалардан, олар айтқан дейді, аля миқдари масахатил арш, Алла тағаланың көлемі аршымен бірдей деп айтқан дейді. Өйткені ол аршыға сыйып отыр ма, аршының үстінде десек, онда Алла тағаланың көлемі аршымен бірдей деп, осылайша олар Алла субханала тағаланы шектеулі деп Аллаға көлем беріп, және одан кейін сол көлемін талқылап жатыр. Мынау біздің сәләфи бауырларымызда қарап отыратын болсақ, Алла субханала тағала шектеулі деп, Алла тағалаға көлем бергеннен кейін сондай нәрсені талқылайды. Асты жағынан шектеулі ма, жоқ алты жағынан шектеулі ма, қай жағынан шектеулі деп осындай мәселелер талқылайды. Неге? Өйткені олар басында Алла тағаланы жаратылысқа ұқсатуға жол беріп қойған. Ахлу сүнна уал жамаада Алла субханала тағала жаратылысқа ұқсамайды. Бұл мәселеге қатысты Ибн Таймияның нақты қандай сөздері бар, және одан кейінгі ағза мүше мәселелері, оған қатысты имамдарымыз не деген, иншалла ол мәселелерді келесі дәрісте үйренетін боламыз. Алла субханала тағала бәріміздің ақидамызды Алла тағаланың сипаттарын терістеуден, Алла тағаланы жаратылысқа ұқсатудан пәктесін. Алла субханала тағала бәрімізге пайдалы білім нәсіп етсін. Білімдерімізге амал етуімізді және амалдарымыздың қабыл болуын нәсіп етсін. Субханакаллахумма бихамдика, ашһаду ан ла илаха илля анта, астағфирука ва атубу илейк.